Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз қысқаша көбейту формулалар тарау бойынша соңғы екі формула. Қандай да бір өрнектерді ықшамдауда, есептеулерде көп қолданылатын формулалар. Осы екі формулада сондай формулалардың бірі болып есептелінеді. Енді бірінші формула. Екі өрнектің кубтарының қосындысы, осы екі өрнектің қосындысы мен олардың айырымының толымсыз квадратының көбейтіндісіне тең. Мына жерде екі өрнектің кубтарының қосындысы олардың қосындысы мен осы екі өрнектің айырымының толымсыз квадратының көбейтіндісіне тең. Мына жерде берілген мына өрнек екі өрнектің айырымының толымсыз квадраты деп аталады. Себебі егер мына жерде а квадрат минус 2аб қосылған б квадрат деп тұрған болса, онда бұл толық квадрат болады. Себебі бұл а минус б-ның квадраты. Ал мына жерде екі еселенген жоқ болғандықтан бұл екі өрнектің айырымының толымсыз квадраты деп аталады. Ал енді осы формуланы дәлелдейік. Өрнектің оң жағындағы бөлікті жазайын. А қосу б көбейтілген а квадрат азайтылған аб қосылған б квадрат айырымының толымсыз квадраты. Тең, бұл жерде жақшаны көбейтіп ашайық. А-ны а квадрат минус аб қосылған б квадратқа көбейтейік. Қосу б-ны да осы толымсыз квадратқа көбейтейік. Жақшаны ашатын болсақ, а-ны а квадратқа көбейткенде аның үшінші дәрежесі азайту, а-ны а-б-ға көбейткенде аның квадраты б, а-ны б квадратқа көбейткенде а б квадрат болады. Енді бұны а квадратқа көбейткен кезде б а квадрат, бұны а-б-ға көбейткенде а б-ның квадраты минус болады, плюс бұны б квадратқа көбейткенде б куб болады. Енді мына жерде ұқсас мүшелерді біріктіру керек. Ұқсас мүшелер. А квадрат б, а квадрат б. А б квадрат, а б квадрат. Бұлар қарама-қарсы сандар екен, сондықтан мына екеуі жойылып кетеді. Және мына екеуі де жойылып кетеді. Сонда қалатыны а куб қосылған б куб. Екі өрнектің кубының қосындысы. Жақсы, енді келесі формула. Екі өрнектің кубтарының айырымы осы екі өрнектің айырымы мен қосындының толымсыз квадратына тең. Мына өрнек екі өрнектің қосындысының толымсыз квадраты. Бұл тағы да қандай кезде толық квадрат болады? А квадрат қосылған 2аб қосылған б квадрат болған кезде бұл а қосу б-ның квадраты болады. Енді мына формуланы дәлелдеуді жақшаны ашып, мына өрнекті көбейтіп, екі өрнекті жақшаны ашып, ұқсас мүшелерді біріктіріп, дәлелдеуді өздеріңіз орындаңыздар. Енді біз сонда қандай екі формула өттік? Екі өрнектің қайталап оқылуын айтатын болсақ, екі өрнектің кубтарының қосындысы, осы екі өрнектің қосындысы мен осы екі өрнектің айырымының толымсыз квадратын көбейткенге тең. Екі өрнектің кубтарының айырымы осы екі өрнектің айырымы мен екі өрнектің қосындысының толымсыз квадратын көбейткенге тең. Енді осы формулаларды қолданып, берілген мына екі өрнекті көбейткішке жіктейік. Көбейтінді түрінде жазайық. Бұны жазу үшін бізде кубтардың қосындысы түрінде жазылу керек. 0,027 дегеніміз 0,3-тің кубы, x кубымыз x-тің кубы. Бірінші өрнекті 0,3 x-тің кубы деп жазуға болады. Қосылған 1-ді 1-дің кубы деп жазуымызға болады. Енді бізде а куб қосылған б куб. Мынау 0,3 x дегеніміз а, 1 дегеніміз б екен. Енді тең. Бұл екі өрнектің қосындысы жазылу керек. Бірінші өрнегіміз а-ның орнында 0,3 x, қосу б-ның орнында 1 бар. Жақсы. Екі өрнектің толымсыз квадраты. А-ның квадраты 0,3 x-тің квадраты 0,9 x квадрат. Азайту енді осы екі өрнекті көбейтеді а-ны б-ға. 0,3-ті x-ке көбейтеміз. 0,3 x қосу б-ның квадраты б 1-ге тең, 1-дің квадраты 1. Осылай көбейтінді түрінде жазуға болады. Келесі өрнек x куб азайту y-тің 6 дәрежесі. Бұнда екі өрнектің кубтарының айырмасы түрінде жазу керек. X куб өзі кубтың түрінде жазылып тұр өрнектің кубы. Y-тің 6 дәрежесі дегеніміз y-тің 2 дәрежесінің кубы деп жазуға болады. Енді бізде а куб азайту б куб түріне келдім. Жерде x-тің орнында. А-ның орнында x тұр, бұның орнында y квадрат тұр.
Бізде енді екі өрнектің айырмасы болу керек. Бірінші а деген өрнегіміз x, бұл деген өрнегіміз y квадрат. Оны көбейтеміз. Бірінші өрнектің квадраты x-тің квадраты. Қосу осы екеуінің көбейтіндісі мына екі өрнектің. X, y квадрат. Қосу y квадраттың квадраты. Y-тің төртінші дәрежесі. Осылай көбейткішке жіктеледі. Келесі мынандай есепті шығарайық. 61-дің кубы қосылған 29-ның кубы өрнегі 90-ға бөлінетіндігін дәлелдеңіз дейді. Енді біз осыны көбейткішке жіктеуіміз керек тағы. Көбейтіндінің біреуі 90-ға бөлінетіндей болса, бұл өрнек 90-ға бөлінеді деген сөз. Енді формуланы қолданайық. Аның орнында бізде 61 бар. 61 қосу. Қосындысын жазамыз. Екі өрнектің 29. Енді бірінші өрнектің квадратын жазамыз. Азайту. Бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі. Қосу. Екінші өрнектің квадраты. Тең. 61-ге 29-ды қоссақ 90 шығады. 90 көбейту. Біздің жақшаның ішіндегі өрнектің мәнін есептемей қоюға болады. Себебі біз 90-ға бөлінетіндігін дәлелдеуіміз керек болған. Бір көбейтіндісі, бір көбейткіші 90 болып тұр. Қосу 29-ның квадраты. Бұл жерде 90 деген көбейткіш тұрғандықтан берілген санды өрнек 90-ға бөлінеді деген сөз. Мынау 90-ға бөлінеді. Енді екінші өрнекті мына формуланы қолданып, өздеріңіз дәлелдеп көріңіздер. Енді оқулықтан бірнеше есеп шығарайық. Көп мүшені көбейткішке жіктеңіздер дейді. Мысалы 34-ті 10-ның біреуін шығарайық. Мысалы кішкене сәл күрделілеу деген мысалы 8-шісін шығарайық. 27x куб азайту y куб көбейту x азайту y-тің кубы дейді. Оны жаңадан өткен формуланы қолдану үшін мынау екі өрнектің кубының айырмасы болу керек. 27 дегеніміз 3-тің кубы. Жерде 3x-тің кубы болады. Азайту, мынау y куб көбейтілген x азайту y-тің кубы дегеніміз y көбейтілген x азайту y-тің. Осы көбейтіндінің кубы деген сөз. Енді жазамыз. Екі өрнектің айырымы болу керек. 3x азайту y көбейту x азайту y. Жақшаны аша сілеғі. Y-ті x-ке көбейтсек, x y шығады. Y-ті минус y көбейтсек, минус y квадрат. Азайту болғандықтан бұл плюс y квадрат болады. Екі өрнектің айырымын жаздық. Енді бірінші өрнектің квадраты 9x квадрат. Қосу. Бізде а деген өрнегіміз мұнау. В деген өрнегіміз мұнау. Енді осы екеуінің көбейтіндісін жазамыз. Мына өрнекті біз қалай жазып алдық? X, y азайту, y квадрат. Осы аны осыған көбейтеміз деген сөз. А, x, y азайту, а, y квадрат. Мұнау қайсы өрнек? Жоқ, мына жерде аға көбейтіп кеттім ғой, аға көбейтпейміз. 3x-ке көбейтеміз ғой. 3x-ті x, y-ке көбейтсек, 3x квадрат y. 3x-ті y квадратқа көбейтсек, азайту 3 x y квадрат. Мына жазғанымыз біздің а көбейту в деген өрнек. Қосу екінші өрнектің квадраты. X y азайту y квадраттың квадраты. Жақшаны жабамыз. Тең. Жақшаны кішкене ақшамдайық. Бірінші жақшада 3x азайту x y қосу y квадрат. Екінші жақшада 9x квадрат қосу 3x квадрат y азайту 3x y квадрат қосу, енді мына жерде а минус бұның квадрат формуласын қолданамыз. Бірінші өрнектің квадрат x квадрат y квадрат. Азайту 2 еселенген. Мұны екеуін көбейтеміз, 2-ге көбейтеміз. 2
x y куб қосу y-тің 4 дәрежесі. Мына жерде ұқсас мүше жоқ екен. Енді осылай ғана көбейткішке жіктейміз. Келесі 34-ті 11-ші есептен біреуін шығарайық. 34-ті 11. Мысал біріншісін жазайық. X қосу 3-тен 1 көбейтілген 9-дан 1 азайту 3-тен 1 x қосу x квадрат дейді. Тең. Мынау біздің жаңағы формулаға келіп тұр. Формуланың, бірінші формуланың сол жақ бөлігіне келіп тұр. X дегеніміз A, 3-тен 1 дегеніміз B. Мына жерде міне бұның квадраты, мынау AB, мынау A-ның квадраты. Олай болса формулаға келіп тұрғандықтан бұны не деп жазамыз? Екі өрнектің кубтарының қосындысы. X куб қосылған 3-тен 1-дің кубы. Тең x куб қосу 9-дан 1. Көп мүше 27-ден 1 рет көбейтсек 27-ден 1. Көп мүше түрінде жаздық. Енді 34-тің 12-сінен біреуін шығарып көрейік. Жақсы, мынаның мысалы үшіншісін шығарайық. Көбейтін түрінде жазу керек. X-тің 6 дәрежесі қосылған y-тің 6 дәрежесі қосу x квадрат қосылған y квадрат. Мына жерде 2-ден алып топтап көбейткішке жіктейік. X-тің 6 дәрежесі дегеніміз x-тің квадратының кубы. Y-тің 6 дәрежесі дегеніміз y-тің квадратының кубы. Енді осыны қазір көбейткішке жіктейміз. Қосу x